Облыста экология жастар көзімен атты конференция өтті. Іс-шара Экобатыс жобасы аясында ұйымдастырылды. Онда экология саласының мамандары мен қоғам белсенділері бірнеше мәселені талқылады. Өңірдегі өзекті проблема ретінде ауа мен судың ластануы, Каспий теңізінің тартылуы, тұрғындардың қоршаған ортаға деген жанашырлық аталды. Сонымен қатар қатысушылар арнайы бейнематериал тамашалап, ойларын ортаға салды. Бүгінгі шараның ең басты мақсаты жастарды, соның ішінде осы студент жастарды, болашақ экологтарды экологиялық мәдениетін көтеру саласында жұмыстануға тарту, сонымен қатар олар арқылы жұртшылықты және өсіп келе жатқан жеткіншектерді экологиялық сауаттандыру, экологиялық проблемаларға назар аудару. Экологиямен бірінші кезекте мамандар айналысу керек. Яғни дәрігерлер адамды емдеумен айналысатын болса, мұғалім адамды оқытумен айналысатын болса, экологтар экологияны қалпына келтірумен айналысу керек. Сондықтан біздер осы облыстық конференцияға эколог студенттерді, яғни болашақ эколог мамандарды шақырып, олармен оларды пікір алмасуға, ойларын кәсіби деңгейде жеткізуге, дағдылануға бағытталған іс-шара ұйымдастырып отырмыз.